Сондай-ақ президент белгілі архитектор, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Әбдісағи Тәтіғұловтың өмірден өтуіне байланысты академиктің отбасына көңіл айтты. Қасым Жомарт Тоқаевтың көңіл айту жеделхатында Әбдісағи Шаймұхамедұлы құрылыс саласын дамытуға үлкен үлес қосқан қайраткер. Ол ұлттық сәулет мектебін қалыптастырып, шәкірт тәрбиелеудің озық үлгісін көрсетті. Соңына өшпес із қалдырған Әбдісағи Тәтіғұловтың жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады делінген.